бисмилляхи рахмани рахималла тағалаға мақтау мадақтар болсын пайғамбарымыз саллаллаху салам салауат сәлемдер болсын осы қасиетті рамазан айына аман есен жетіп ораза ұстауды нәсіп еткен алла тағалаға тағы да мақтау мадақтар болсын соңына дейін ұстап шығуға алла тағала күш қуат денсаулық қажыр қайрат беріп елімізге ямандық жұртымызға тыныштық берсін бір жыныстық некенің исламда қарғысқа ұшырағандығы туралы адамзат тарихында бұрынғы өткен қауымдарда да осы проблема осы арсыздық ятсыздық қоғамдарда өзінің төбесін көрсетіп белең алып тұрған исламнан бастап бұрынғы өткен христиан діні болсын яхуди діні болсын және өзге де діндер бұл қасіретпен бұл арсыздықпен бұл ятсыздықпен күрескен және бұны сөккен өкінішке орай ә, бұндай жағдайлар біздің қоғамымызда белең алып әсіресе қазіргі жаһандану үрдісінде ә, жарнамасы жасалып ә, қалыпты бір жағдайға секілді қып, көрсетуге тырысып жатқан жайлар бар сонымен қатар біздің ата бабаларымыздың сан ғасыр бойы ұстап келе жатқан діні салт дәстүріне бұның қаншама қарама қайшы екендігі айтылса да табылға қылса да өкінішке орай бұл арсыздықтарды біздің көзіміз көріп құлағымыз естіп жататындығы анық әрине бұл өкінішке орай өте жаман дүние исламда бұған қарсы және бұның үлкен күнә екендігі алла тағаланың қаһарына алла тағаланың лағынетіне ұшырайтындығы туралы айтқан және бұнымен күрескен енді тарихта әсіресе ә, лот қауымының дәуірінде тек жынысты неке ә, неке дегеннен мақсат қарым қатынас белең алған ә, еркек пен еркектің қарым қатынасы тіпті олардың әйелдерге қызықпайтындығы туралы ә, деректер келген Алейхиссалам қанша күресіп оларға оның арсыздық екендігі ұятсыздық екендігі алла тағаланың қаһарын ашуын шақыратындығы туралы қанша айтса да олар құлақ аспайды бірақ та алла тағаланың қаһары соңында оларға жетіп олар жер бетінен жойылып кетеді бұл лут қауымының жойылуының негізгі себебінің бірі де әрине осы өкінішке орай гомосексуализм деп айтсақ толықтай негіз бар өйткені қаһар төгуші періштелер лут алейхисаламға келген келіп оған қонақ болған кезде лут алейхисаламның үйіндегі жап жас көркем келбеттегі жігіттер кейпінде келген періштелерді естіген ә, жігіт ретінде келген періштелерді естіген сол қауымның адамдары лот алейхисаламға келіп бізге сол екі жігітті шығарып бер деп өздерінің арсыздығын жасайтындығ айтады сонда лот алейхисалам әрине өзінің үйіне келген қонақты қорғау әрбір үйесінің міндеті болғаны секілді олда не дейді сендер бұндай нәрсені жасамаңдар дейді сендерге алла тағала әйел баласын некелескен жағдайда адал қылды және бұл ақылға да табиғатқа да сай ғой дегеніне қарамастан олар табандап тұрып болады. сол кезде адам кейпінде келген екі періште лұт алейхисаламға сен еш кейіме біз қаһар періштесіміз адам кейпінде келген сен артыңа қалар, қарамай бұл жерден кетіп қал бұларға алланың азабы келеді деген риуаятта келеді осылайша алла тағаланың қаһарымен бұл садом халқы алла тағаланың қаһарына ұшырап жоқ болып жойылып кетеді сол секілді ә, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам бұндай қылықты жасаған кісінің алла тағаланың мейірімінен ұзақ болатындығы алла тағаланың қаһарына ұшырайтындығы туралы хадисте айтқан құран кәрімнің аяттарында ұ алейхисалмң қауымынан сөз өткен мағлұматтарда оның ашық арсыздық барып тұрған ятсыздық екендігін айта келе оның жамасыз екендігін біздерге түсіндіреді шын мәнінде әрине ислам біздерге табиғатымызға ақылымызға парасатымызға ә, сай фытыратымызға сай дүниелерді бұйырған ә, және оған қайшы болған дүниелерден тыйған ал енді адам баласының әсіресе жыныстық қажеттілігін адал жолмен яғни ер азаматпен әйелдердің әйелдердің неке қию арқылы шариғаттың рұқсат еткен жолымен жасауына шариғат біздерге рұқсат етеді және оны құптайды ал оның тысындағы әйел мен әйелдің немесе еркек пен еркектің қарым қатынаста болуын қатты жазғырады өкінішке орай бұл ә, жағдайдың тарихта көрілгені секілді күнімізде белең алып тұрғандығы көп мәлім бұл дегеніміз ә, ислам дінінің негізгі мақсаттарының бірі адам баласының нәсілін яғни ұрпағын қорғау бұл адам баласының ұрпағының табиғи саулық жолымен көбеюіне өсіп өнуіне тежеу беретін және адам баласын арсыздыққа апарып адам баласының табиғатын бұзатын дүние болғандықтан алла тағаланың өзі құранда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның өзі хадисінде тыйым салған және оның ақыреттегі жазасының ауыр болатындығы ислам құқығы бойынша да ауыр болатындығын қатты ескертіп оларға нестеген істеген пайғамбарымыз саллалаху қатты ескерту жасаған енді ислам дінінің мақсаты ұрпақты нәсілді қорғау болса ә, бір мемлекеттің бір қоғамның негізгі өзегі негізгі өзегі ол жанұя ол отбасы ал отбасының да жанұяның да ер мен әйелден тұратын одақтан яғни некелесіп тұрған одақтан өрбі өсетіндігі тәрбиеленіп белең алып түлеп ұшатындығын біз жақсы білеміз ал сол қоғамның мемлекеттің негізгі өзегіне құр түскен жағдайда ол әлсіз болған жағдайда немесе арсыз болған жағдайда мемлекеттің де елдің де қоғамдықтың да қоғамның да әлсірейтіндігі және оның өзегіне құрт түсетіндігін біз жақсы білеміз сондықтан да біз қандай жағдайда болмасын дәстүрлі отбасын ермен мен әйелден тұратын отбасын қатты жағдай жасап олардың өзара тату болулығын және, және алла тағаланың ризалығына сай ғұмыр кешулеіне біз жағдай жасап жас әсіресе өскелең ұрпаққа ақыл тоқтатпаған миы толқып тұрған жастарға бұндай жағдайдың арсыздық екендігі келеңсіздік екендігі біздің табиғатымызға ақылымызға ә, және де ата бабаларымыздың ұстанып келе жатқан салт дәстүріне дінімізге қайшы екендігі және оның үлкен күнә екендігін біз қатты ескертуіміз керек және бұдан сақтандыруымыз қажет бұндай жағдайлар яғни ә, тек жынысты қарым қатынастың әрине некемен шариғат некесімен қосыла алмайтындығы айдан анық ал енді ә, оған қарамай ондай қарым қатынаста болған еркек пен еркек немесе әйелмен әйелдің алла тағаланың қаһарына ұшырап лағынетіне кенелетіндігін туралы хабарлар жеткілікті бұл деген сөз қоғамды бұзады қоғамның пиғылын бұзады қоғамның түсінігін бұзады қоғамдағы құндылықтарды бұзады адамдарды арсыздық пен ұятсыздыққа жетелеп әртүрлі жамандықтардың жасалуына әсіресе ә, бұрын соңды көрілмеген аурулардың дерттердің науқастардың қоғамда белең алып және оның көпшілікке көпшілікке жайылуына себеп болады сондықтан да бұндай нәрседен біз қашанда аулақ болуымыз керек бұндай нәрселерден қашанда біз өзіміздің әсіресе жас ұрпақтарымызды отандастарымызды бауырларымызды қорғауымыз керек пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам өзінің бір хадисінде менің үмметім үшін қорғатын ең қауіпті дүниелерімнің бірі деп соның арасында осы Ә, тек жынысты қарым қатынасты айтқан болатын енді пайғамбарымыз саллаллаху ламның үмметі дегеннен мақсат мұсылмандар болса сонымен қатар пайғамбарымыздан кейінгі келген қауымдар да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассаламның ә, дағуатына пайғамбарымыз саллахух лның уағыз насихатына ә, аудитория болғаннан кейін ол да пайғамбарымыз саллаху үмметіне айтылатын дүниелер оларға да қатысты болатындығы анық сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейх үшін қорққан және ол үшін қам жеген біздер де осындай арсыздықтардан ұятсыздықтардан ұрпағымызды өздерімізді сақтап қай жағдайда өзіміздің дәстүрлі отбасының құндылықтарын дәріптеп оған жағдай жасап отбасымызды мықты қажет мемлекетті үлкен бір кемеге ұқсатсақ сол кеменің тақтайы бұл отбасы ал бір тақтайдың шірік болуы үлкен бір кеменің батуына әбден жеткілікті сондықтан да алла тағала біздерді біздердің ұрпақтарымызды тіпті қиямет қайымға дейін келетін ұрпақтарымызды аға бауырларымызды қарындас қыздарымызды осындай арсыздықтан келеңсіздіктен ұятсыздықтан сақтап ондайдың жаман екенін түсініп одан аулақ болуды біздерге алла тағала нәсіп етсін алла тағала ұстаған оразаларыңызды қабыл етсін алла тағала біздерге өзінің ризалығы болатындай іс әрекеттер жасауды нәсіп етіп өзінің қаһарын туғызатын ашуына келетін күнә болатын істерден аулақ болуды нәсіп етсін